Қаланың экологиялық ахуалын нашарлатып, біраздан бері тұрғындардың арыз шағымына айналған қоқыс полигоны жақын уақыттары толықтай жабылады. Жуырда жаңадан салынған полигон қолданысқа берілмек. Сала мамандары өңірдің экологиялық жағдайын жақсарту бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстарды баяндады. Сондай-ақ қоршаған ортаның ластануына әсер етіп отырған стихиялық қоқыс алаңдары анықталып, жауаптыларға шара қолданылмақ. Жалпы қала бойынша қоршаған ортаны ластап отырған негізгі көздер металлургия, химия және коммуналдық кәсіпорындар саналады. Экология департаменті үнемі атмосфералық ауаның, су мен жер ресурстарының жай-күйін бақылайды. 2025 жылға дейінгі жол картасына сай кәріз тазарту имараттарын қайта жаңарту мен жаңғырту көзделген. Атап айтқанда, бұл кәріз тазарту құрылыстарының тиімсіз жұмысынан Ақтөбе қаласының атмосфералық ауасының күкірт су тегімен ластануы. Ақтөбе қаласының кәріз тазарту имараттары 40 жыл бұрын пайдалануға берілген және жағымсыз иістің негізі көзі болып табылады. Жергілікті атқарушы органдармен Ақтөбе қаласының атмосфералық ауасының жай-күйін жақсарту үшін жыл сайын жергілікті бюджеттен бөлінетін қаржы көктемгі жазғы кездерінде қалалық 10 кәріз желілерінде катализаторларды қолдау бойынша жұмыс жүргізіледі. Аталған препараттар қолдау нәтижесінде күкірт сутек концентрациясының жағдайда төмендетуі мүмкіндік келіп отыр. Атмосфералық ауаны ластаушылар қатарында ферроқорытпа зауыты бар. Онда да пештерді қайта жаңарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ағымдағы жылы балқыту цехтарында 67 аспирациялық қондырғы ауыстырылды. Бұл қатты ластаушы заттардың шығындыларын 3 есеге, газды әзірлете 4 есеге төмендетуге мүмкіндік береді. Айта кету керек, 2022 жылы Ақтөбе қаласындағы атмосфералық ауаның ластануына қатысты облыс әкімдігімен ережемен жалпы сомысы 85 миллиард теңгеге өзара ынтымақтастық туралы меморандум қол қойылды. Бұл нәтижесінде номер 1 және 2 цехтің газ тазарту құрылыстарын жаңғырту жолымен тазалау дәрежесі 99.9%-ға кем емес шығарымды азайтады. Көпті мазалайтын мәселенің бірі тұрмыстық қатты қалдық полигоны. Облыс бойынша 11 полигон бар, оның 5-еуі коммуналдық. Қаладағы қоқыс алаңы жаз басталса отқа орануы жиілейді. Биылдың өзінде 14 рет жану дерегі тіркелген. Бұл әлбетте ауаның ластанып зиянды қалдықтарының шамадан тыс бөлінуіне әкеледі. Мамандар жақын уақыттары полигон толықтай жабылып, жаңасы пайдалануға берілетінін айтады. Жалпы бізге 14 қоқыстың өртенуі анық өртенуі болды. Бұған қатысты Табыс Ақтөбеге тексеру жүргізіліп, Табыс Ақтөбе айыппұлға тартылды. Жалпы 300 мың көлемінде. Бұдан басқа мына тексеру барысында диоксид азоттың көлемін артыруы анықталды. Салынып отыр, қазіргі кезде Табыс Ақтөбе 18 картасы бар. Оған осы келешеттен басып соған көшейін деп жатыр. Қазіргі мына көне полигон толықтай осы жылдың аяғына дейін қолмен жабылады. Тағы бір мәселе стихиялық қоқыс алаңдары. Қала аумағының өзінде 79 нүктесі анықталып отыр. Алайда ешбіреуі тазартылып жатқан жоқ. Ақтөбе қаласының Алматы ауданында ең көбісі. Бізде Астана қаласында көбіміз. Жалпы бізде Алға ауданы бар, Хромтау ауданы бар, бірақ ең көбісі осы Ақтөбе қаласының Алматы ауданында шықты. Ақжар, Қызылжар сол аудандар кіреді. Біз енді міне қазір шара қолданамыз. Қазір міне жаңағы айтып кеткендей облыс прокуратураға тиісті құжаттарды жіберіп, әкімшілік жауапкершілікке тартамыз. Айта өтейік, ғарыштық түсірілім облыс бойынша мұндай стихиялық, яғни заңсыз қоқыс алаңдарының 2000-нан аса нүктесін анықтап отыр. Әзірге ешбірі тазартылып жатқан жоқ. Айтуларынша үлкен қаражатты талап етеді. Ал ақтөбеліктерден сұралатыны тұрмыстық қатты қалдықтарды арнайы қоқыс полигонына тастаса деген тілек. Жансая Абдікәрім, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.